ЛРТ-ға қатысты қылмыстық іс тергеліп бітті. Енді тараптар іспен танысып болған соң, ол сотқа жолданады. Жемқорлықпен күрес агенттігінің деректеріне сенсек, талайдан бері жыр боп келе жатқан сақалды құрылыстың миллиардтаған ақшасын 10 шақты адам талан-таражға салған. Тіпті былтырдың өзінде мемлекеттің 24 миллиард теңгесі ұстағанның қолында тістегеннің аузында кеткен. Осы және өзге де мәліметтерді толығырақ астаналық тілшіміз Ербол Тұрымбет айтып береді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы ұлттық бюро бүгін жыр болған жеңіл рельсті көлік жобасына қатысты қылмыстық істің барысымен таныстырды. Әңгіме қолды болған 5 миллиард 700 миллион теңге жөнінде өрбіп жатыр. Жалпы саны 10-нан астам адам айыпталса, оның 3-еуі шетелге тайып тұрған. Қала әкімінің орынбасары болған Қанат Сұлтанбеков пен сол кезде Астана ЛРТ-ны басқарған Талғат Ардан және тағы бір мердігер компания басшысы Дәурен Әбдіхамитов 3-еуі шетелге табан жалтыратқан. Оларды табалу үшін жемқорлықпен күрес агенттігі халықаралық іздеу жариялапты. Агенттік олардың қай жерде отырғанына дейін біледі. Әкімдіктің сол кездегі басқармалары мен Астана ЛРТ-нің және мердігер компаниялардың басшылары күдікке ілінген. Ал шетелге қашып кеткендердің қай жерде екенін біліп отырмыз. Ұсталғаннан кейін толық ақпарын береміз. Мемлекетті миллиардтап шығынға батыруға келгенде мемлекеттік қызметкерлер бір бірімен бәсекеге түскендей күдік туғызады. Жемқорлықпен күрес агенттігінің мәліметінше былтыр 1700-ден астам жемқорлық дерегі тіркеліпті. Сол үшін 1000-нан астам қызметкер сотталған. Елдің ақшасын жеуде квази-мемлекеттік секторда қалыспайды. Сәті келгенде асап қалудан тайынбаған 160 қызметкер бүгінде жазасын тартып жатыр. Ал құқық қорғау органдарынан 163-ін соттап жіберген. Мемлекетке келтірген шығын 24 миллиард 600 миллион теңге. Оның 22 миллиард 700 миллион теңгесі қазынаға қайтарылды. Барлық жайтты ескере келе квазимемлекеттік сектор мен құқық қорғау органдарын және сот жүйесін бөлек-бөлек қарайтын арнайы департаменттер құрдық. Мемлекеттің жемқор қызметкері демекші, Елорданың Байқоңыр ауданының бұрынғы әкімі Асқар Есілевке қатысты да жаңа деректер айтылды. Ол ауданды абаттандыру жұмыстарын атқарды деген жалған құжатқа қол қойыпты. Сол батылдығы үшін жеке компания өкілі пара ретінде айфонның соңғы нұсқасын сыйға тартқан екен. Алайда ол қулығы әшкере болып, қазір сотқа дейінгі тергеу шараларына белсене атсалысып жатыр. Ербол Тұрымбет, Саят Тастанов және Бағлан Игіліков, КТК.